Видеоны бастамастан бұрын сіздерге мен Big Kz деген арнаны көрсетейін деп тұрмын. Бұл сіздерге тегін интернетті көрсетеді. Билайндағы. Бұда өзінде интернет жоқ болғандықтан бұл сіздерге сразу тегін интернетті шығаруды да көрсетеді бұларды. Тегін интернет ойласаңыздар, тегін интернет. Ал біз өзіміздің видеомызға оралайық. Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Нұр Kz. Бүгін біз қалай видео түсіретін нәрсенің аты не дегенді айтатын деген жауапқа жауап беретін боламыз. Ал біз бастай кеттік. Ал бүгін біз мінекей мынада, мысалы, бұның аты Screen Recorder деген аты осындай. Ал сіздерге түсіретін нәрсені көрсетейін оның. Оның аты Mobizen. Міне осындай. Samsung-кіне де бар. Міне суреттерін көрсетейін сіздерге. Мінекей әртүрлі түсі бар. Міне шет, мына Mobizen'нің, мынаның Mobizen'нің төбесінде менің не түсіретінім бар тұр ғой, көрдіңіздер, иә? Осыған YouTube-қа сурет қойып қойсаңыздар болады, үстін бассаңыздар. Қазір бір минут. Достар, кешіріңіздер. Мінекей мен сіздерге бір видеосын, осыдан бір видеосын көрсетейін деп тұрмын. Қайда еді? Көріңіздер. Бастаса, достар, мына қуып жатыр видео. Мынадай екен ғой. Достар, кешіріңіздер. Достар, айып етпеңіздер. Міне осымен таныстыңыздар Mobizen'мен. Сіздермен болғанмен Нұр Kz. Бәріңе пока-пока. Чао. Осы видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, арнаға тіркеліп, жаңа видеоларымды жіберіп алмаңыздар. Сіздермен болғанмен Нұр Kz. Бәріңе пока-пока. Чао.